Ассалаумағалейкум, достар! Сіздермен бірге мен, Ахмет Кзет. Бүгін мен бірінші рет Brawl Stars ойнап тұрмын. Бұл аккаунт чё за аккаунт десеңіздер, бұл аға аккаунт менің ағамдікі. Осы аккаунтты маған беріп кетті. Ол өзі Brawl Stars ойнамай кеткеннен кейін. Короче, аккаунтты таныстырып кетейін сіздерге. Аты Джокер, короче. Міне, 34-тен 56 боец бар. Міне, былайынан Brawl Stars ойнайтындар болса, менің клубыма кіріңіздер. Маған ютубтан жазыңыздар, клубқа кіремін деп. Короче, мен сіздерді не істеймін, шақырамын. Мына 29 адам бар. Тек сізге ғана орын бар бұл жерде, білесіздер ма? Тек бір адамға орын бар, короче. Жазыңыздар маған. Короче, міне. Ішінде адамдар толы, везучий адамдар, тек қана бұл жерде везучий адамдар. Короче, кеттік. Ал бірінші катканы біз өзіміз столкновениедан бастаймыз. Ал кеттік, көреміз енді, достар, ойнап. Көреміз. Ойбай, ойбай. Әші, осымен сандық сындырамын адам деген. Ух, дауыс зор екен. Ойбой, еще бетіне торт жаққандай быжық быжық етеді. Эха, а, өткізіп. Мен осы боецті жек көріп ше, достар, бір екі күн алдын ойнап көрдім. Осы боец жаман нервыма тиеді ше. Бұл бесінші орын. Қазір. Ё-моё. Мен Brawl Pass'тан қанша жинаппын, ё. Әлі маған, достар, короче, маған әлі қанша мынау? 50 болса, менде әлі өлім алып, емі кете берді ғой мынау. 70-ке шейін барады. Мен 10-ында жүрмін, әлі маған 60 керек. Ё-моё. Тағы да бір рет көрейікші. Ё, мына жерде аккаунттың атын өзгертуге болады, бірақ 60 алмаз керек екен. Мына жерде аккаунттың атын өзгерте аласың осылайынан. Мына жерде суреттер қоясың, мен мынандай сурет қоя. Ема, мынау зор боец екен, бірақ ше, эко, эко, эко өткізіп. Достар, мына жерден командадан көрейік. Нелер бар бұл жерде? Бұл жерде ешнәрсе жоқ. Короче, достар, видео осымен аяқталады. Короче, менімен бірге Brawl Stars ойнағыларыңыз келсе, короче, маған ютубтан жазыңыздар. Клубқа кіріңіздер, сіздерді шақырып ойнайтын боламын. Сіздермен болған мен, Ахмет Кзет. Қош, сау болыңыздар.